Өнерлер бәйгесі. Өткен демалыс күндері облысымызда Каблучок хореографиялық ұжымдарының дәстүрлі фестивалі өтті. Би байқауына өңіріміздің аудандары мен Петропавл қаласынан 500-ден астам өнерпаз жиылып, өзара дарындын анықтады. Екі күнге жалғасқан сайысты арна тілшілері де тамашалап қайтты. Сахна шымылдығын алғашқы болып жергілікті жастар мектебінің оқушылары ашты. Клиент қыздардан құралған грация ұжымы байқауға хип-хоп жанрын таңдапты. Бүгін олар Crazy Mix биін билеуде. Онда бишілер түрлі элементтер көрсетіп, өздерінің бұл стилде мықты екендіктерін дәлелдеуге тырысты. Алмына бүлдіршіндер байқаудың ең жас қатысушылары. Кішкентай болса да, олар өзге бишілерден қалыспады. Ақжарлық ұл-қыздар фестивальдің көркін маймылдар биімен қыздыра түсті. Ал бескөлдік қызылжары жұмы мына жақта соңғы дайындықтарын пысықтап әлек. Өйткені қыздар көрелмендерді өз қимылдармен ғана баурап алмай, оларға әртүрлі эмоция сыйламақ. Сахналық образдарда өнерлеріне сай етіліп жасалған. Бүгін олар мимы бейін билемек. Біздің жұм өте көңілді, біз қатты дайындалдық. Осы фестивальда біз бірінші орын алуға тиістіміз. Облыстық Каблучок байқауы биыл 35 ұжымның 500-ден астам өнерпазының басын біріктіріп отыр. Дәстүрге сай фестиваль екі кезеңмен өткізілді. Алғашқысында бишілер заманауи би билесе, екіншісінде ұлттық би де сыналды. Актерское мастерство. Жеңімпаздарды анықтау кезінде ең алдымен олардың сахналық образдары мен шығармашылық шеберліктеріне мән беріледі. Сахнада өздерін ұстау мәдениетіне де ұпай қойылады. Бұл жерде хореографтың да жұмысы маңызды. Сайыс соңында 9 мен 11, 12 мен 15 және 16 мен 20 жас аралығында әр аталымның үздік үштіктері анықталып, марапатқа ие болды. Айгер Мержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.